Жүрек неге тасқа айналады? Әбу Мұхаммед ибн Салим әл-Жухани. Барлық мақтаулар Аллаға тән. Сондай-ақ соңғы пайғамбар адамзаттың алыбы Мұхаммедке салауат пен сәлем болғай. Жүрек адамның бойындағы ғылым мен тәлім алу, сөйлесу, талап қылу және сын айту, сүю мен жек көру сезімдерінің орны. Иман мен күпірліктің жайғасқан жері, Аллаға тәубе қылу мен табандылық таныту, тыныштық пен уайым мекені. Жүректі Алладан басқа ешкім иеленіп орнықпаса, онда жүрек оның құзырына қабыл болады. Алладан басқадан жәрдем сұраған жүрек оның құзырынан мақұрым қалады. Адам жүрегін таза ұстаса, онда ол оның бақытының қайнар бұлағына, ал оны ластап кірлетсе, онда ол күллі жаманшылық орныққан кесапат ошағына айналады. Жүрек дене қуаты, тәуелді әрі бағыт беруші және бағдар жасаушы қазына. Оның артынан дене мүшелері мен ағзалары ілесіп отырады. Жүрек жайында Әбу Хурайра, Аллах оған разы болсын. Жүрек патша, дене ағзалары оның әскері. Патша жақсы болса, әскері де қуатты келеді. Егер патша жаман болса, әскері де кесапат болады деп айтқан. Тұлғаның күші оның жүрегіне байланысты. Сондықтан Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам адамның денесіне бір кесек ет бар. Егер ол жақсы болса, онда күллі дене жақсы. Егер жаман болса, онда күллі дене бұзылады. Шынында ол жүрек деген. Әл-Бұхари, Муслим. Жүрек амалдарды сақтайтын ыдыс. Жүрек жасалған амалдарды сақтап, кейін оған таңба басады. Егер онда жинақталған амалдар игі болса, онда жүрек те ізгі. Егер амалдар пасық болса, жүрек те пасық. Пенденің мінезі мен жүріс-тұрысының өзгеруі нәтижесінде жүректің сыртқы көрінісі де өзгереді. Сондай-ақ оның сау-саламаттық пен дерттің және бақыт пен бақытсыздықтың арасындағы халдері де ауытқып отырады. Жүректің жұмсақ немесе қатты болуы оның жоғары мәртебелі Алланың бұйрығына сәйкес ізгі амалдарды көптеп жасауы мен олардан бас тартып орындамауына байланысты екенін естен шығармаған жөн. Жүрек дене тәріздес. Адам денесінің ауырғаны сияқты жүрек те ауырады. Жүрек дертінің шипасы Аллаға тәубе жасау. Айнаның бетін шаң тозаңның басатыны сияқты жүректі де кір басады. Оны жарқырату үшін Алланы еске алып, оны ұлықтайтын сөздердің мағынасын түсініп айту қажет. Сондай-ақ жүрек жалаңаш дене сияқты күй кешеді. Оны әсем киімдермен киіндіру үшін тақуа болмақ лазым. Асқазанның қарны ашқаны сияқты жүректе бір нәрсені аңсап сыздайды. Оның асы мен суы білімге құштарлық, сүйіспеншілік және тәуекелшілдік пен тәубешілдік. Жүректің дерті көп. Жүрек науқастығының түрі өзін қоршаған жағдайлардың әсер етуіне байланысты өзгеріп отырады. Жүрекке әсерін тигізетін жағдай күшейген сайын жүректің дерті де үдейді. Тіпті жүрек дертінің күшейгенінен оның іші сырты жаман нәрсемен толысып, шындық жолынан тайып тоқырайды. Соның салдарынан жүрек қайғылы жағдайға душар болып, мертке ұшырайды. Себебі жүрек өзінің иесін иман жолынан адастырып, күпірлік жолына алып келеді де, оны хайуандар деңгейіне түсіріп жібереді. Одан Алла сақтасын. Жүректің ең қатерлі дерті. Жүрек душар болатын дерттердің қатерлісі оның тасқа айналуы, яғни тас жүректік. Ол қатерлі дерт. Жүрек аурулары одан бастау алып өршиді, содан көрініс табады. Аурудың бұл түрінен айығу мүмкін емес. Тек Алланың шипа берген адамы ғана сауығады. Бұл аурудың қатерлігін Алла тағаланың Алла осылайша өлікті тірілтіп, сендерге белгілерін көрсетеді. Мүмкін сендер ойланарсыңдар. Содан кейін мен де жүректердің тас сияқты қатайып немесе одан да қаттырақ болады. Себебі тастар жарылып, одан өзендер ағады. Кейбір тастар қақ бөлініп, одан су шығады. Әрине, кейбір тастар Алладан қорқып құлайды. Алла істеген амалдарынан бейхабар емес. Бақара сүресі 73-74 аят. Оларға қиындығымыз келген заманда жалбарынсы еді, бірақ олардың жүректері қатайған. Шайтан оларға істеген амалдарын әдемі етіп көрсетеді. Әнғам сүресі 43 аят. Жүректері қатайып, Алланы еске алудан мақұрым болғандар құрысын. Міне, олар ашық адасуда. Зүмәр сүресі 22 аят. Өздеріне бұрын кітап беріліп, кейін ұзақ мерзім өтуі себепті жүректері қатайғандар сияқты болмаңдар. Олардың көбі бұзақылар. Хадид сүресі 16 аят.
деген аяттарынан байқауға болады. Алладан ең алыс жүрек тасқа айналған жүрек. Енді қадірменді бауырым, жүрек дерттерінің көріністеріне, оның себептері мен айығу жолдарына назар салайық. Тас жүректің көріністері. Жүректің қатаюын көрсететін себептер мен белгілер бар. Олар адамға ықпал етуімен тигізетін қатері жағынан әртүрлі келеді. Бұлардың ең маңызды белгілері төмендегідей. Біріншісі, ізгі амалмен Аллаға бойсынып құлшылық жасауда жалқаулық көрсету. Бәлкім, ол адам құлшылық жасағанда олардың кейбірін тәрк етуі мүмкін. Мысалы, намазды оқыған уақытта ешқандай рухани азық алмай, тек қимылдарды орындайды. Тіпті қамауда отырған адам сияқты жаны қысылып, намаздан неғұрлым тез шығуды қалайды. Сол сияқты намаздың сүннеттерін орындау да қиынға соғады. Ол кісіге Алланың әмір қылған парыздары арқасында жабысқан ауыр жүк секілді көрінеді де, көкейі одан тез арада құтылсам деп сайрап тұрады. Алла тағала мұнафықтарды, екіжүзділерді, олардың жұмсаған нәрселерінің қабыл болуына, Алла мен оның елшісіне қарсы болғандықтары, намазға жалқауланған түрде ғана келулері мен өздері жақтырмай берген садақалары ғана кедергі болады. Тәубе сүресі 54 аят. Мұнафықтар Алланы алдамақшы болады. Негізінде Алла оларды алдап қоюшы. Қашан олар намазға тұрса жалқауланып тұрады. Олар намазды адамдарға көрсету үшін оқып, Алланы өте аз еске алады деп сипаттаған. Ниса сүресі 142 аят. Екінші, Құран аяттарына және имандылық жолындағы үгіт насихатқа берілмейді. Мұндай жүрек Құран аяттарын амалға сай уәде етілген орындарды естіген сәтте мойынсұнбайды және әсерленбейді. Сол сияқты Құран кәрімді оқуға немқұрайлық танытады. Алла тағала Мұхаммед, олардың не деп айтқандарын жақсы білеміз. Сен оларға мәжбүрлеуші емессің. Азаптан қорыққанды Құранмен насихат қыл. Қаф сүресі 45 аят деп әмір қылған. Соған қарамастан жүрегі тас бола бастаған кісінің Құранды зейін қойып тыңдауы салғырт келеді. Ол көңілін басқа нәрсеге аударып, кетіп қалуға асығып тұрады. Алла шынайы мұсылмандарды, сөзсіз мүміндер, Алла еске алынғанда жүректері қобалжиды. Алланың аяттары оқылса, имандары күшейіп, Раббыларына тәуекел қылады. Сондай-ақ олар намазды толық орындап берген несібемізден тиісті орынға жұмсайды деп мақтаған. Әнфәл сүресі 2 аят. Үшіншісі, айналасын қоршаған құбылыстар, жаратылыс ғажайыптары немесе өлім сияқты жайттар әсер етпейді. Өзін қоршаған ортада ара-тұра болып тұратын жаратылыс ғажайыптары өлім, жітім немесе мәйіт сияқты құбылыстарға толқымайды. Мүрденің қабірдің қасынан әдеттегідей жүріспен өтіп кетеді. Әйтпесе өлім дегеніміз тұрған бойы насихат, яғни мәйітті, қабірді көрген адамның тұла бойы тітіреніп ойлануы тиіс. Жоғары мәртебелі Аллах, сондай-ақ ол сүре Құран жүректерінде дерті барларының жамандықтарының үстіне жамандық арттырады. Олар қарсы болған күйде өледі. Мұнафықтар әр жылы бір немесе 2 рет сыналғандарын көрмейді ме? Сонда да олар тәубе етпейді, насихатталмайды деген. Тәубе сүресі 125-126 аят. Төртінші, ынтызарлығы дүние рахаттарымен артады да ақыретіне әсер етеді. Оның уайымы да, жұмысы да дүние болады. Ол кісінің бұл тіршіліктегі жеке мүддесі адамдар қатынасындағы сүйіспеншілік пен дұшпандықта өлшем таразысына айналады. Сондықтан қызғаншақтық, қырсықтық және сараңдық пен іштарлық қасиеттер оның бойын билейді. Бесінші, жоғары мәртебелі Алланы ұлықтау амалы әлсірейді. Алла тағаланы зікір қылу құштарлығы бәсеңсейді де, жүректегі иманның жоғы кеми түседі. Мұндай адам шариғат заңының бұзылғанын көрсе, жүрегінде жиіркеніш тумайды. Ал тыйым салынған харам нәрсенің орындалғанын көрсе, қарсы әрекет жасамайды. Зорлық-зомбылықты естіген жағдайда еш нәрсе болмағансып үнсіз қала береді. Жүрегі осы дертке шалдыққан кісі Алланың орында деп бұйырған нәрсесін орындамайды және тосқан нәрсесінен аяқты тартпайды. Алтыншы, тас жүрек адамның бойын үрей билейді. Шыбын жаны қысылады, адамдардың арасында тұра алмайтын халге ұшырайды. Сондай-ақ ол адамға өмір сүру мен тұрақтылықтың пайдасы жоқ болып көрінеді де, кез келген нәрсенің көлеңкесінен туған уайым күшейіп үдей түседі. Жетіншісі, күнә жасау өзіне ұқсайтын әрекетті тудырады. Шариғатты бұзып, күнә жасау амалы бірінен бірі туып жалғаса береді. Тіпті оларды бір-бірінен айыру қиынға соғып, әдеттегі амалға ауысады. Жүректің тасқа айналу себептері.
Жүректің тасқа айналу себептері көп және олар алуан түрлі. Бұлардың барлығы бірінен бірі қауіпті. Жүректің қатаюына жағдай жасайтын себептер артқан сайын жүрек тасқа айнала бастайды. Олардың ең маңыздылары: біріншісі, жүректің дүниеге беріліп оған жақын тұруы және ақыреттің ұмыт қалуы. Бұл жүректі тасқа айналдыратын себептердің ең қауіптісі. Расында да дүние сүйіспеншілігі ақырет өмірінің махаббатынан асып кететін болса, онда жүрек дүниеге беріледі. Бұл өз кезегінде бірте-бірте иманды әлсіретеді. Нәтижесінде Аллаға құлшылық жасау әрекеті салқын және жалықтыратын амалға көшеді. Жүрек ләззат пен рахатты дүниеден тауып, тіпті ақиретті ұмытады, немесе соған жақындайды. Бұл нәрсеге бой ұрған адам құмар мен ләззатқа беріліп, өз кезегінде өмір үшін қауіпті екенін естен шығарады. Шексіз арманға ілесіп кете барады. Сондықтан осы кесапат бәлелердің бір адамның бойында шоғырлануы оны құрдымға түсіреді. Дүние қызығы ағаш бұтақтары тәріздес көп. Жүрек сол бұтақтардың біріне жақындап тұрақтайды, кейін бұтақтың басқасына жайылады. Сөйтіп, Алладан алыстап кеткенше жалғасады. Күмәнсіз, көкірегінде мұндай жүрегі бар пенде Раббысын ұлықтауды ұмытып, керісінше дүниені мадақтап, құрметке бөлейді. Осылайша ұлықтауға тұрмайтын нәрсеге тағзым жасайды. Шынайы ұлық мәртебемен құрметке лайық нәрсеге бейқамдық танытады. Сол себепті ол адамзаттың ауыр жазасын тартады. Көне көз қариялардың бірі кез келген құлдың дүние қамын көруі үшін жүзінде орналасқан екі көзі бар. Сол сияқты ақырет тіршілігін көруі үшін екі көзі жүрегінде орналасқан. Аллах өзінің игілік жасағысы келген пендесінің жүректегі екі көзін ашады. Соның арқасында ол Алланың берген ғайыптағы уәдесін тамашалайды. Ал егер Алла пендесіне жамандық қаласа, онда оны сол қалпында әдеттегі екі көзімен қалдырады деп айтқан. Сонан соң Алла тағаланың немесе олардың жүректері құлыптаулы деген аятын оқыған. Мұхаммед сүресі 24 аят. Екіншісі, жүректің тас болуына жағдай жасайтын келесі себеп бейқамдылық. Бейқамдылық өмірге қауіпті дерт. Егер бұл кесапат жүректі жаулап жанды мекен етіп алса, онда ол қатерлі ауру болғаны. Жүрек дертінің бұл түрі дене мен оның мүшелеріне әсер етіп, тура жолдың барлық қақпаларының жабылуына, жүрек таңба басылуына мұрындық болады. Міне, бұлар сондай. Алла олардың жүректерін, құлақтарын және көздерін бекітіп қойған. Олар бұған мүлде бейқам. Сөз жоқ. Олар ақыретте зиян тартушылар. Нахл сүресі 108-109 аят. Ғұламалар басым көпшілік мінездің халін сипаттап, кімде-кім мінез құлықтың халі жайында ойланып, ой қортқан болса, онда сөзсіз олардың Алла тағаланы зікір қылуда немқұрайлық танытқан, нәпсінің жетегіне ерген, жасаған амалдары мен игі істері зая кеткен, яғни өздеріне сауап болып тиетін пайдаларына ұқыпсыз қараған. Бүгін немесе ертең зиянын тигізетін нәрсемен шұғылданған басым көпшілік мінездің аз бөлігінің бір бөлігін ғана бұлай жасамағанын көресіз деп айтқан. Алла тағала бойын бейқамдылық билеген адамдар туралы хабар бергенде, олардың жүректері жібімейтін, жұмсармайтын тас жүрек болатындарын ескерткен. Оған айтқан: уағыз, насихат пайда бермейді, себебі ол тас сияқты тіпті одан да қатты деген. Немқұрайлы адам көздерімен әр нәрсенің тек сыртқы көрінісімен шектеліп, оның ақиқатын көрмейді және пайдасы мен зиянның арасына ажыратпайды. Ол адам өтірік айту, келеке қылу, ғайбат сөйлеу, бұзықтық жасау немесе ән салу сияқты харам нәрселерді естиді. Ал Құран мен Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассалам сөздерін ұғып пайда алғысы келмейді. Сондықтан бұл сияқты адамдарда дұрыс бағыт пен хидаят жолы қайдан болсын? Алла тағала Құранда бұларды рас, тозақ үшін де көптеген жындар мен адамдарды жараттық. Олардың жүректері бар, алайда олар онымен түсінбейді. Көздері бар, онымен көрмейді және олардың құлақтары бар, бірақ ол арқылы естімейді. Олар хайуан тәрізді, тіпті одан әрі адасуда. Міне, солар нағыз бейқамсыздар деп сипаттаған. Ағраф сүресі 179 аят. Үшіншісі, ташрик болуға ықпал ететін келесі себеп жаман адамдармен достасу және бұзық ортада жүру. Бұл жүректің тас болуына көп ықпал жасайтын себептердің бірі.
Себебі адам өзін қоршаған ортаның әсеріне тез беріледі, еліктегіш келеді. Айқай-шу, бұзақылық жасаумен Алланың тыйған харам нәрселерінің ортасында өмір сүрген адамның жүрегі жылдам тасқа айналады. Сондай-ақ ол кісінің естіген әңгімесі, қыз-келіншек, сондай-ақ ләззатты құмарлық жайында өрбіп, үнемі әзіл мен күлкіні келекен әдет қылған адамдардың қасында жүретін болса, онда жүрек науқастығы жазылмас дерт құшағында қалады. Көркем фильмдер мен сериалдарды қызықтап, музыканы көп тыңдаудың әсері кісінің мінезін бірте-бірте өзгертіп, оның жүрегін қарайтады. Нәтижеде жоғарыда аталған жайттардың барлығы оның күнделікті тіршілігіне айналады. Төртіншісі, жүректі тас ететін негізгі себептердің келесі түрі шариғаттың тыйған нәрселерін және бұзақылықты жиі жасап, оны үйреншікті дағды ретінде бойға сіңіру. Жасалған бұзақылық зардабы жағынан болмашы болса да, өзінен кейінгі бұзақылыққа жол ашады. Оның қатерлігіне немқұрайлық танытып, көңіл бөлмеудің салдарынан ол жасырын түрде бірінің соңынан бірі жүріп отырады. Жүрекке өрмелейді, тіпті олардың онда қалай келгенін білмейді де қалады. Жүректің бұзақылыққа үйренгенін сонша, оларды бір-бірінен ажыратуға шарасыздық танытып, Аллаға және оның құдіретіне тағзым етуіне кедергі келтіреді. Сонымен бірге, жүректің Аллаға, ақырет күніне ой жүгіртуі де әлсірейді, немесе тоқтауға шақ қалады. Бұл дертке шалдыққан жүрек Аллаға жақындайтын қадам жасамайды, өйткені күнә ізгілік көрсетушіге тосқауыл қояды және талаптанушының бағытын теріс бұрады. Осыны ескерген Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам, пенде бір күнә жасаса, онда оның жүрегіне қара дақ түседі. Егер ол күнә жасауды тоқтатып, тәубе жасап, кешірім сұраса, онда оның жүрегі тазаланады. Егер күнәға қайта оралып, оны істеуді көбейтсе, жүрегін қара дақ жаулап алады. Жүректегі дақ Алла тағаланың жоқ, бәлкім олардың жүректерін істеген қылықтарының таты басты. Мутаффифин сүресі 14 аят деп айтқан аяттағы таты деген әт-Тирмизи Ахмад. Бесіншісі, жүректің тас болу себептерінің келесі түрі өлім аузындағы халді және қабірдегі жағдайларды естен шығару. Өлімді, қабірдегі жағдайды, олардың азаптары мен марапаттарын, амал дәптерінің беріліп жария қылынуын, қыл көпірден өтетін сәтті ұмыту жүректің тасқа айналуына себеп туғызады. Ақыреттегі тозақ отын ұмытып, Алла тағаланың уәде еткен азаптарын да естен шығарады. Сөйтіп тас жүрекке айналады. Алтыншысы, тас жүрек болуға ықпал ететін жағдайдың келесісі жүректі қатыгез ететін және бұзатын нәрсемен шұғылдану. Ғұламалар жүректі бұзатын 5 нәрсені атап көрсеткен. Олар еркек пен әйелдердің бір-бірімен көп араласуы, шексіз арманға берілу, Алладан басқа нәрсеге ден қою, қомағайлық және ұйқыны сүю, көп ұйықтау. Тас жүректікті емдеу. Құрметті бауырым, жоғарыда тас жүректіктің себептері мен салдары жайында қысқаша баян қылдық. Енді бұл дерттен айығу жолдарына тоқталайық. Бұл әдістер жүректі жоғары мәртебелі Аллаға жұмсақ, мүлайым және бойсұнғыш етеді. Алланың құзырынан махрұм болған жүрек осы жолдардың арқасында оның алдына қайтып барады. Бұрын шектен шыққан жүрек өз шеңберіне қайта келеді. Күмәнсіз, үлкен нығметтердің бірі жүректің жұмсақтығы. Себебі жүректің жұмсақтығы нығметтің ең ұлық әрі жоғары мәртебесі. Нығметтің бұл түрінен ешкім қорғалмайды, бірақ Алла азаппен жазалауға уәде берген пенделерін ғана бұдан құр қалдырған. Сондықтан Алла тағала, Алла кімнің көкірегін исламға ашса, сол Раббысы тарапынан нұрға бөленген емес пе? Жүректері Алланы еске алудан қатайғандар құрысын. Оларға нендей өкініш. Міне, бұлар ашық адасуда деген Зумар сүресі 22 аят. Күнәдан аулақ, Алланың махаббаты мен әміріне ұқыптылықпен бойсұнышы, қайырымдылыққа асыққан және құлшылықты орындауға әуес болған пенденің жүрегі әрқашан Аллах үшін нәзік әрі мейірімді. Қымбатты бауырым, саған жүрегіңдегі тасты ерітіп, жаратушы қожайыныңа нәзік әрі мейірімді жүрекпен баруға көмектесетін бірнеше жолдарды ұсынғалы отырмыз. Біріншісі, Алла тағаланы тану. Кім Раббысын шынайы таныса, жүрегі мейірімді, ал кім Раббысын есінен шығарса, оның жүрегі тас болады. Егер тас жүректі адамға
тап болсаңыз, оны жоғары мәртебелі Аллаға құлшылық жасаудан мақұрым, еске алудан алшақ деп біліңіз. Пенденің Алланы танымау надандығы артқан сайын соғұрлым шектен тыс харамға батады. Ал енді Алланың құдіретін үздіксіз ойлайтын, оның берген есеп-қисабы жоқ нығметіне шүкіршілік ететін болса, онда ол адамның жүрегі соғұрлым мейірімді келеді. Екіншісі, өлімді және одан кейінгі халді қаперінен шығармау. Қабірдегі сұрақ-жауапты, қараңғылық зұлматты, қабірдің үрейі мен тарлығын және ажалдың сұстылығы мен өлім аузындағы халді ойдан шығармау қажет. Сол сияқты адамдардың мәйітті көмуге келген куәгерлерді, жаназа намазына тұрған мезгілді көз алдына елестетіп тұрудың маңыздылығы пенде сезімін оятып, орнынан тұрғызады. Нәтижеде жүрек бейқамдылық бодауынан босайды да мейірім құшағына кіріп, Раббысына оралады. Сағид ибн Жубайр, Аллах оған рахым етсін, егер жүрегім өлімді еске алуды қоятын болса, онда ол маған зұлымдық жасайды ма деп қорқамын деген. Үшіншісі, қабірді зиярат етіп, ондағылардың ахуалы жайында ой жүгірту. Топырақтың астына жатқан мәйіттердің денесінің не болғаны, олардың кезінде бұл дүниеде қалаған нәрселерін киіп, не ішемін, не жеймін демей ішіп-жеп, рахатқа батып жүргені, олардың ақырында жиған терген дүниелері мен бала-шағаларын өздерімен алып кете алмай артқа тастап кеткені, енді топырақпен бірге топырақ болғандары турасында ой қорытады. Уақыт өте өзінің де солардың жандарына баратыны жайында есіне алады. Қолындағы малы кезіндегі солардың малы, жүрген жолы кезінде сол адамдардың да жүрген жолы екенін түсінеді. Қабірді зиярат қылу бейқам адамдар үшін үгіт насихат және еске түсірумен ескерту. Сол себепті де Алланың пайғамбары саллаллаху алейхи уассалам сендерді қабірге барудан тыйған едім, енді оны зиярат етулеріңе рұқсат. Расында бұл нәрсе жүректі елжіретеді, көзге жас толтырады, ақыретті еске түсіреді. Ол жерде әдепсіз сөз сөйлемеңдер деп насихат қылған Әл-Хаким. Қабірге және онда жатқан кісілердің ахуалына қарап, ой жүгірткен кісінің қатайған жүрегі жібіп, мейірімі арта түседі. Алланың құзырына шыншыл, әрі бойсұнышы адамның кейпінде барады. Төртіншісі, Құран кәрімнің аяттарына назар салу. Құран аяттарын оқып, ондағы Алланың берген уәдесі мен жазалары, әмірі мен тыйым салған үкімдері турасында ойлану қажет. Кім Құранды ықыласпен ойланып отырып оқыса, көздерінің жасаурап, жүрегінің дүрс-дүрс етіп соққанын байқайды. Иманы тереңнен тасып, Алламен қауышуды қалайды. Құран оқыған адам, немесе Құран аяттарын естіген адам, Алладан туған қорқыныштан міндетті түрде жүрегінің соғысы мен тұла бойының дірілін сезінеді. Аллах Құранда бұл турасында Алла аяттарды бір-біріне ұқсас қайталанып отыратын сөздің ең көркемін кітап түрінде түсірді. Алладан қорыққан кісілердің Құраннан түктері үрпейді. Кейін олардың терілері мен жүректері Алланың зікіріне жібейді. Бұл Құран Алланың тура жолы. Онымен кімді қаласа дұрыс жолға салады. Аллах кімді адастырса, оған дұрыс жолды сілтеуші табылмайды деп айтқан. Зумар сүресі 23 аят. Бесіншісі, ақыретті еске алу және қияметтегі ахуал жайында ой жүгірту. Сонымен қатар Алланың бойсынушылар үшін уәде қылған тұрақты жаннат нығметтері мен күнәқарларға әзірленген анық от азабы туралы ойлану. Себебі ол бойға үйірілген ұйқыны сергітеді, тұрақтап қалған уайымды қозғайды және әлсіреген шешімдерге қуат береді. Сонда барып, оның жүрегі жібейді де Раббысының алдына тәубесіне келген шыншыл құлы ретінде барады. Алтыншысы, Аллаға көптеген зікір айту және жарылқау тілеу. Расында да тас біткен жүректі тек Аллахты еске алумен үйретуге болады. Сондықтан пенде қатайған жүрегін Алла Тағаланы зікір қылумен емдеу қажет. Бір кісі Әл-Басраға келіп, «Уа Әбу Сағид, жүрегім тасқа айналып барады» деп шағымданады. Хасан оған, жүректегі тасты Алланы еске алу арқылы жібіт. Себебі жүректі бейқамдылық басқан сайын соғұрлым тасқа айналады. Егер Алланы зікір қылатын болса, онда қорғасынның отта балқығаны сияқты жүректегі таста ериді. Жүректің тасын Алланың зікірі еріткені сияқты еш нәрсе ерітпейді деп жауап берген. Ғұламалар, жүрек екі нәрсемен, бейқамдылықпен және күнә жасаумен татбасады. Сол сияқты екі нәрсемен Алланы еске алумен және жарылқау тілеумен тазарады деп айтқан.
Жетіншісі салихалы кісілермен достасу, араласу, сұхбаттасу және соларға жақын жүру. Салихалы адам әлсіреген кезіңде қолыңнан ұстап демейді, Алланы ұмытқаныңда есіңе салады, білімсіздікке душар болғаныңда жол сілтейді, жоқтықта барын бөліп береді және оны көргеніңде есіңе Аллахтың аты түсіп құлшылыққа бас ұрасың. Аллах тағала Мұхаммед, ертелі кеш Раббыңның дидарын іздеп жалбарынғандармен бірге өзіңде сабыр ет. Дүние тіршілігінің сәнін қалап, көзіңді басқаға аударма. Сондай-ақ біз жүрегін бізді есіне алуға немқұрайлы еткен, әуесіне ерген және әрекеті шектен асқан біреулерге бағынба деген Кахф сүресі 28 аят. Жақфар ибн Сүлеймен: жүрегіме тас түскенін байқасам, келесі күні ерте тұрып, Мұхаммед ибн Уасиққа, салихалы кісінің есімі, барып, оның жүзіне қарайтын едім деп айтқан. 8-шісі нәпсімен күресу, есеп алу және оны жазғыру. Егер адам баласы өз нәпсісімен күреспесе, есеп алмаса, бойындағы айыптарына көз жұмса және оған бой беретін болса, онда жүрегіндегі дертінің ақиқатын таба алмайды. Дертінің себебін білмейінше оған қандай дауа қолданады. Сол себепті нәпсінің әлсіздігін, оның жаратушыға деген мұқтаждығын есіне түсіріп, ұйқысынан тұрғызу керек. Нәпсіге билік айтып, басқаруға жеңіл болу үшін Алла тағаланың берген нығметтерін танытып, нәпсінің үнемі бақылауда екенін және әрбір кішілі үлкен нәрселер үшін есеп беретінін есіне түсіріп тұруы қажет. Алла тағаладан бізге тақуа жүректі, оны үнемі еске алатын тілді нәсіп қылуын сұраймыз. Елшіміз Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалам және оның жақындары мен достарына Алланың салауаты мен сәлемі болсын.